Сәлеметсіздер ме, 5 сынып оқушылары, каналыма қош келдіңіздер. Каналға тіркелді мұстаныздар. Бүгінгі видеода дүниеш тарих пәні бойынша 3-ші 90-дағы 2-ші жиынтық бағалау тапсырмасын талдайтын боламыз. Бөлім бізде ежелгі грек және ежелгі грекия мәдениеті бөлімдері бойынша жиынтық бағалау тақырыбы ежелгі грекиядағы өркениеттің бастауын қалай пайдаланды, ежелгі Спарта афиналықтардың есімін немен ерекшеленді, ежелгі мемлекеттердің саяси құрылымының ерекшеліктерін сипаттайтын боласыздар, ежелгі философтардың көзқарастарына қарап түсіндірме беру. Бағалау критерия ежелгі Спарта Афина мемлекетінің халқының құрамын басқару жүйесін табатын боласыздар. Ежелгі грекия философтардың көзқарастарын сипаттайтын боласыздар. Ойлау даңғылы деңгейі білу және түсіну орындалу уақыты 20 минут. Енді бірінші тапсырмаға көшейік. Бізде бірінші тапсырмада кестедегі берілген мағлұматтардың айқат не жалғандығын анықтаңыздар дейді. Бұл жерде оқушылар бірінші мәліметке тоқталайық. Афина азаматтары деп саналатын адамдар Аттиканың қала тұрғындары еркек адамдар, өзге қалалардан Афинаға қоныс аударған гректер, метектер және сондай аққұлдар экселиялар болған. Бұл бізде шалған болып саналады. Афина мемлекетінің басты билік органдары халық жиналысы. Яғни бұл бізде Ахат. Жалпы Спартаның саяси рулық тайпалық сипаты болып, халық жиналысы, яғни апелия жоғарғы сот саналды. Мемлекетті екі әулеттен, яғни Еврепония мен Ашат шыққан екі патша басқарды. Олар әскери жасақтарға жетекшілік етіп, бірқатар діни міндеттерді жүзеге асырып отырды. Ал ішкі және де сыртқы саясатта аса маңызды мәселелерді ақсақалдар кеңесі, яғни Герусия шешкен болатын. Халық жиналысы, яғни бір жылда бір рет өткізеді деген бұл бізде жалған. Бұл 10 күнде бір рет өткізеткен. Афина мемлекетінің басты билік органдары бұл халық жиналысы болып саналады. 500-діктер кеңесі, яғни Ареопагелия, Страгеттер, Архонттар комиссиясы болады. Яғни Афина мемлекетінің басты билік органы халық жиналысы, яғни Элексия. Халық жиналысы 10 күнді бір рет Акропол жанында үлкен жайдақ төбе Феникстің басында жиналатын. Кейінірек мәжілістер Афина театрының өткізілетін болды. Яғни халық жинасына 20 жасқа толған Афина азаматтары қатыса алады. Келесім. Халық жинасы бір рет өткізіледі. Бұл біз жалған емес, ақиқат. Ой, жалған дұрыс. Кешірсе. Спартаның толық құқылы азаматтары спарталықтар ғамура ретінде пайдалануға берілді. Жерді басы байлы құлдар, пилоттар өңдеді. Ал Спартаның бұрынғы жерді халқы периктеріне басы ерікті саяси құқығы жоқ қолөнер мен және саудамен айналысты. Бұл бізде құлдар, бізде бұндай шаруашылықпен айналған жоқ, бұл бізде жалған болып саналады. Спартаның саяси құрылысы рулық тайпалық сипатта болды. Халық жинасы апелия жоғарғы орган саналды. Бұл бізде Спартада өкімет алтын және күміс ақшаны қолдануға кеңінен пайдалануға рұқсат берді. Бұл бізде ақиқат. Енді бізде екінші тапсырмада ежелгі грек философтарының әлем туралы ойларына сипаттап бір анықтама кесте жасыр. Яғни сіздерге негізінде ежелгі грек философтарын беріп қойған анықтамалары өздеріңіз тауып жазу керексіздер. Бірақ мен сіздерге дайындап жазып қойдым. Демокрит, яғни атомдар бос кеңістікте бір жерден екінші жерге
ауысып өзіксіз қозғалып отырады. Осы қозғалыс процесінде олар бір-бірімен қосылып тұтас материя құрайды. Отты, суды, жерді тудырады. Ал Сократ болса, менің білетінім ештеңе білмейтін деген екен. Платон таныш пен философтар билеуші болу керек, ал батылдығы мен күштілері, яғни күзетші ақылды әрі адал адамдар екінші дихан және қолөнерші болу тиіс. Олардың әр қайсы мемлекетте тек өз ісімен айналысу қажет екен. Аристотель өмірдің мәні неде басқаларға қызмет ету және де жақсылық жасау деп айтқан екен. Осымен бізде бүгінгі жиынтық бағалау тапсырмамыз аяқталды. Бұл бізде 10 ұпаймен бағаланады. Егер де сіздерге пайдалы болса, осы видеоны достарыңыз, сыныптастарыңызбен бөлісіңіздер. Осы ескі формат бойынша 90-дық тапсырмасын салатын боламын. Сау болыңыздар.